Бүгінгі видео құрметті көрерменім сұрауы бойынша шығарылып отыр. Дәрумендер туралы айтатын боламын. Дәрумен қандай тағам құрамында бар, сол туралы білетін боласыздар. Дәруменнің түрлері және оның пайдалары. А дәрумені сарғыш не қызыл түсті тағамдарда кездеседі екен. Олар сәбіз, қауын, қызанақ, балық майы, сиыр бауыры, жұмыртқа, сары май, ірімшік, рауғаш, қаймақ тағы басқа тағамдарда кездеседі екен. А дәрумені көздің көруіне процесіне қатысады екен. Бұл дәруменнің өсіп өну және зат алмасу үшін маңызы өте зор екен. Д дәрумені екі қабат әйелдерге өте пайдалы. Ол жұмыртқа, сары май, қаймақ, сүт, санарқұлақ, балық майы құрамына енеді екен. Д дәрумені кальций мен фосфордың алмасуын реттеуге қажет екен. Келесі дәрумен Е дәрумені жыныс бездерінің қызметін жақсартады. Күнделікті пайдаланған тағамдардың ішінде өсімдік майында көп болады екен. Келесі К дәрумені күнделікті пайдаланатын барлық тағамдарда кездеседі. Олар тіпті іштегі кейбір бактериялардың әсерімен жаңадан пайда болып отырады екен. Керемет. Сондықтан бұл дәруменнің жетіспеуі бойға тараған кейбір аурудың салдарынан деп түсіну керек. К дәрумені қанды ұйытуда маңызы зор екен. Келесі дәрумен С дәрумені. С дәрумені итмұрын, қарақат, пияз, қызанақ, картоп, капуста. Картоп пен капуста да бар екенін мен білмедім. Ал сіз білдіңіз бе, ол туралы комментарияға жазып кетсеңіздер. Алма, апельсин, бүлдірген, қарбыз, сәбіз, қияр, жүзім, алмұрт, асқабақ құрамында болады екен. Супер С дәрумені көп тағамда болады екен. Тағамда С дәрумені жеткіліксіз болса, адам құрқұлақ ауруына шалдығады. Құрқұлақ дегеніміз тіс түбінің қызыл иектің зақымдалуы. Сол сияқты құрқұлаққа шалдыққанда жүйке жүйесі нашарлайды екен. ПП дәруменінің ағзада жетіспеуі пелагра деген дертке ұшыратады екен. Оның негізгі белгілері іш өтуі, тері қабынуы тағы басқа белгілері бар екен. ПП зат алмасуға қажетті ферменттердің құрамына кіреді. Ол бауырда, аштықыда, қозы құйрықта көп кездеседі екен. Бұл дәрумен қарын сөлін өндіруге, ұйқы безінің жұмысына, бауыр қызметіне, қызыл қан түйіршіктерінің түзілуіне, сүт қышқылының алмасуына тікелей әсер етеді екен. Керемет. Келесі П дәрумені жіңішке қан тамырларының беріктігін арттырып, қызметін қалыпқа түсіріп отыратын биологиялық заттар тобы. П витамині шайдың, әсіресе көк шайдың құрамында. Сондай-ақ итмұрын, лимон, құрма, қарақат, жүзім, өрікте және қарақұмық ұнтағында өте көп екен. В1 витамині ағзадағы дұрыс зат алмасу үшін аса қажет екен. В витаминіне әсіресе сыра аштықысы, кептірілген және тығыздалған наубайханалық шикізаттар анағұрлым бай екен. В2 витамині биологиялық тотығу процестеріне қатысады екен. Жарақаттардың тез жазылуына мүмкіндік береді екен. Көздің жақсы көру қабілетін сақтайды. Бұл витамин жетіспеген жағдайда ерін құрғап, қызарады, ұшық шығады екен. Денеге түскен жарақат баяу жазылады екен. Бұл В2 витамин естеріңізде болсын. Ол нан аштықысында, бауырда, сондай-ақ сүт пен сүт тағамдарында көбірек болады екен. В6 витамин жетіспеушілігі жас балалардың бойын өсуін тежеп, қан аздығы мен сезіміне тез қозғалыштығын тудырады екен. Ал екі қабат әйелдердің бетіне қара дақ пайда болады екен. В6 витамині мал етінде, балықта, сүтте, ірі қарада, мал бауырында, ашқыларда және көптеген өсімдік өнімдерінде бар екен. В12 витамині қанның пайда болу процесіне қатысады екен. Бұл витамин жетіспеген жағдайда ағзада қан азаю процесі дамиды. Бауырда, бүйректе, балық тағамдарында, әсіресе балық пен балықтың бауыры мен уылдырығында болады екен. Сондықтан да көбірек балық жеңіздер, балық уылдырығын жеңіздер көбірек болады екен. Еттің, сүт пен ірімшіктің, жұмыртқа, сарыуыздың құрамында В12 витамині анағұрлым аз. В15 витаминінің химиялық табиғаты мен әсер ету күші әлі жеткілікті зерттелмеген. Емдік мақсатта атеросклероз, қан айналысының бұзылуы, бауыр ауруларына және басқа да сырқаттарға пайдаланады екен. Осымен пайдалы видеомыз соңына жетіп қалды.
Осы видеода айтылған тағамдарды жеп жүруге кеңес беремін. Және де каналдың еңбегін бағалап, каналыма тіркеліп, лайк басып, және колокольчикті басып, сосын достарыңызбен, туыстарыңызбен, өзіңізге қымбат жандарға таратып бөлісе жүріңіздер. Олар да дәрумендердің пайдасын біліп жүрсін, дәрумендер туралы біліп жүрсін. Денсаулықтарыңыз мықты болсын, қазақ елі аман болсын, сау болыңыздар, алтындарым.